Саламатсыздар ма оқушылар? 6 сынып математика 2 айнымалысылар сызықтық теңдеу тақырыбы бойынша 1381 кезектің шығарылуын көрсетейін. Дамирдің үйінің ауласында оның қояндары мен тауықтары жайылып жүрді. Қояндар мен тауықтардың барлығы аулаға кірген иттен қашып, ауладан шығып кетті. Дамир қояндардың әрқайсысын 2 мет қоса, тауықтардың әрқайсысын 3 мет қуып, барлығын 0,5 сағатта аулаға қайта кіргізді. Дамирде неше тауық, неше қоян бар? Есептің неше шешімі бар дейді. Бізде қоянды 2 мет қуса, тауықты 3 мет қуады дейді. Осының барлығына 0,5 сағат жұмсайды дейді. Олай болса 0,5 сағатты минутқа айналдыру үшін 0,5-ті 60-ға көшіріп жіберем. Сонда менде ол 30 минут деген сөз. Енді 2х қосылған 3y, осының барлығына 30 минут уақыт жұмсады деп, осындай теңдеу қарастырамын. Мен бұның неше шешім бар? Ол үшін кестемен жазайық, және мұны y-ті x арқылы өрнектеп алайын. 30 азайтылған 2х, 3y тең 30 азайтылған 2х, 3-ке бөліп жіберсем, 33-ке бөлсем 10 минус 3-тен 2 x болады. Енді x-тің орнына мына жерде енді 3 қоя аламын, себебі бізде бүтін сан шығу керек қой, тауықтар мен қояндар. Сондықтан мына жерге x-қа бірінші 3 қоямын. 3-ті қойсам 3 пен 3 қысқарады да, 10-нан 2 аламын, 8 болады. Келесі 6 қоямын, себебі 6 3-ке бөлінеді ғой. 6-ны 3-ке бөлем 2, 2 2 4, 10-нан 4 аламын, менде 6 болады. Келесі 9 қоямын, 9 бізде 3-ке бөлінеді. Сонда 3 қалады, 6 жерде 10-нан 6 аламын, 4 шығады. Келесі 12-ні берем. 12-ні 3-ке бөлем 4, 4 пен 2-ні өтем 8, 10-нан 8 алам, 2 болады екен. Ары қарай 15 қойсаң 5 уже 0-ге тең болып кетеді, одан ары қарай шешім жоқ. Олай болса теңдеудің мынадай шешімдер бар екен: 3-те 8, 6-да 6, 9-да 4 және 12-де 2 деген 4 шешімі бар екен. 4 шешімі бар. Келесі ары қарай 7-ге бөлгенде 1 қалдық қалатын, ал 8-ге бөлгенде 2 қалдық қалатын ең кіші натурал санды табыңыз дейді. Енді 7-ге бөлгенде 1 қалдық қалатын санды 7х қосылған 1 деп жазуға болады. 8-ге бөлгенде 2 қалдық қалатын санды 8y қосу 2 деп жазуға болады. Мына сан мен мына сан бірдей. Бір сан болу керек қой бізге, ең кіші натурал сан деп тұрау. Олай болса екеуін бір-біріне теңестіреміз. 7х минус 8y тең 2-ден 1 алып тастаймын, 1 қалады. Енді ары қарай мына теңдеуді шығару үшін x-ті y арқылы өрнектеуге болады. 7х тең 1 азайтылған 1 қосылған 8y, x-тің өзін табу үшін 1 қосылған 8y бөлінген 7. Енді мына жерде y-тің орнына қандай санды қойғанда 7-ге бөлінетін сан шығады. Бізде y-тің орнына 6-ны қойсам, x-тің мәні 1 қосылған 8 көбейтілген 6 бөлінген 7. 6 8 49, 49 7 қойсам 7 болады. Олай болатын болса, мына жерге x-тің орнына 7-ні қоямын ғой. 7 көбейтілген 7 қосу 1, 49, 50 болады. Мұнда да сондай, y-тің орнына 6 қойсам, 6 8 48, 49, 50 болады. Олай болса есептің жауабы бізде не болады екен? 50 болады екен.